Когда әпшең ырымға жатып қалған, боқ басып кеттім, әпше. Ешнәрсе алмайды, бай боласың. Боқ басып қалған ба? Иә. Әпше, анау жұмыртқа піспеген ғой, пісіріп қоймайсыздар ма жұмыстан келгеннен кейін, иә? Ей, әнші боласың, іше бер қайта, шегідей ішсе, әнші боласың. Мынау нан да күйіп кеткен ғой түбі. Әдейі күйдіріп берсе, әнші болсын деп. Әдейі күйдірдік, әнші болсын деп. Әнші боласың, иә. Ойбай, әпше, құс түсіп кетіпті ше. Бай боласың, бай, хуйня, миллиардер боласың. Миллиард, миллионер Сүтпей бол. Тұра берсін. Е, Ринат, или ет асатқанбыз ғой, мә, сіңір жесе, шашың Осы. қалың болады. Мына сіңір жесем, шашым қалың болмасын да. Қалың болады. Әпше, мынау аяқ киім киіп қойғаны ма? Телефонды алып жүресіз ба? Е, Ишак, қанша рет айтамын саған табалдырыққа тұрма деп. Ой, неге, әпше? Жаман болады. Не болады? Тарифің бітіп қалады. А, тарифім бітіп қалғанда, мен Джокер Боб дейтін дүкен бар, содан аламын ғой. Гигабайт, әпше, дым уайымдамай ақ қойың. Актив, Билайн, любой номерге салып береді ғой, содан саламын беймарал, уайымдамай ақ қойың. Тұра бер онда, әпше. Арадан 20 жыл өтті. Көк дегенде, көк өрікті, көк өріктің сабағы. Рахмет, брат, Алла разы болсын. Көк өріктің сабағы көк.